Ойлап қараңызшы, алып түрік қағанатының өзін талқандап, Когурьо, Пекчені жұтып қойған Тан империясын ашса алақанда жұмса жұдырығында ұстаған кімдер дейсіз ғой? Бұл ұйғыр қағанаты. Қазір сіз қайдағын айтпашы, ұйғырлар ондай болмаған деп қарсы шығуыңыз мүмкін. Алайда біз әрбір сөзімізді тарихпен, цифрмен сөйлеп сізге сұнамыз. Егер сіз мынау өтірік мақтап отыр десеңіз, мен ұйғыр емеспін, мен қазақпын, сондықтан ол жағын уайымдамаңыз. Ендеше сіз мүлде естімеген ұйғырлардың алып державасы туралы тарихты тыңдаңыз. Ұйғырлардың тарихында бір емес, 4 қағанат өмір сүрген. Алғашқы ұйғыр қағанаты Хангай аймағында 323 жылы құрылып, 200 жылға жуық өмір сүреді. Екінші қағанат 523 жылы құрылып, 80 жылға жетер-жетпес уақыт билік етіп, 603 жылы түрік қағанаты оларды басып алады. Ал үшінші ұйғыр қағанаты 347-689 жылдар аралығында өмір сүрді. Төртінші ұйғыр қағанаты бұл шығыс түрік қағанаты жерінде пайда болып, күллі Еуразия кеңістігіне өте қатты әсер еткен ең қуатты империяға айналады. Міне, бұл жолы сіздерге осы ұйғыр қағанатының қалай құрылғанын, түріктермен неге жауласқанын, Қытайға, Орта Азия елдеріне ықпал еткенін және қырғыздар осы ұйғыр қағанатын қалай тас талқанын шығарғанын, осынау үлкен тарихты рет-ретімен баяндайтын боламыз. Арнамызды көріп келе жатқан тұрақты көрермендерге алғысымызды білдіре отырып, тіркелмегендеріңіз болса тіркеліп, лайк басып қоюларыңызды сұраймыз. Бұл видеоны дайындау үшін ұзақ зерттедік, еңбегімізді бағалап қойсаңыздар. Ұйғыр сөзінің мағынасын әр тарихшы ғалымдар түрлі деректерде әртүрлі келтіреді. Бір деректерде ұйғыр деген сөз бұл үй құр, яғни екі сөздің қосындысы, ел құр деген мағынада айтылса, енді бір деректерде үй қыр, яғни қырдағы ел, далалық халық деген мағынаны білдіреді. Әрине, мұны қазбалай берсең неше түрлі тарихшының дерегін көресіз. Сонымен, ұйғырлар бірден қағанат құрмады. Олар түрік қағанатының құрамында болып, қағандарға қызмет етеді. Ұйғырлар сол заманда аты шыққан мықты садақшылар болатын. Солтүстік аймақтағы ең қуатты садақшы жасақтармен әйгілі болады. Бұл анық тарихи дерек. Бүгінгі ұйғырлар отырықшы ғой, қайдағы жауынгер деп ойламаңыз. Ұйғырлар бір кездері даланың тамаша жауынгерлері. Қираған түрік қағанатын қайта қалпына келтірген шығыс түрік қағанаты да ұзаққа бармады. Білге, Тоныкөк, Күлтегіндердің заманы өткеннен кейін қағанат қайтадан әлсірей бастайды. Шығыс түрік қағанатын әлсіретуде ұйғырлар қатты әсер етті. Күлтегін, Білге қағандардың ізбасарлары қаншалысқанмен қағанатты ұстап тұра алмады. Мұны ұйғыр көсемдері пайдаланып үлгерді. 743 жылы Озмыш тегін деген түрік қағанын талқандаған ұйғырлар түрік қағанының басын кесіп алып, оны Тан патшасына жібереді, яғни Қытайға. Одан кейін таққа отырған Баймейхан Құлынбек деген қағанды да ұйғырлар талқандап, оның да басын кесіп алып, Қытай императорына жібереді. Сол кезде соңғы түрік қағанның кесілген басын алған Танның императоры Сюанцун өз сарайында үлкен мейрам ұйымдастырған екен. Осылайша шығыс түрік қағанаты мемлекет ретінде енді қайта тұра алмастай құлады. Оның орнында алып кеңістіктің бірден бір билеушісі болып ұйғыр қағанаты құрылды. Ұйғырлар 9 оғыз тайпалар одағынан құралды, яғни оларды 9 тайпа біріктірді. Тіпті кейбір тарихи деректерде ұйғыр қағанаты немесе 9 оғыздар мемлекеті деп те аталады. Қағанаттың жер аумағы үлкен болғандығы сондай, шығыста Қытайдан, батыста Қарлұқтар жеріне дейін созылып жатты. Тарихшы Ибн Хордадбек, олардың аймағы түркі елдері арасында ең үлкені, олар Қытай, Тибеттен бастап Қарлұқтарға дейінгі жерге иелік етеді деп жазды. Әрине, ұйғыр қағанаты қаншалықты үлкен аумаққа ие болғанмен, оның жер көлемі түрік қағанатымен теңесе алмайтын. Сонымен, қағанаттың негізін қалаған Құтлық Білге өзін қытайлардың сенімді одақтасы ретінде көрсетті. Тан императоры түріктерді талқандап, қағанның басын алғаны үшін ұйғырларға мол тарту таралғы береді. Алайда, қытайлар бұл кезде ұйғыр қағанын өзінің вассалы деп есептейді, яғни ұйғырларды тәуелді деп есептейді. Себебі ұйғырлар да енді ғана есін жиып, мемлекет жаңадан қалыптасып келе жатқан болатын. Осылайша Құтлық Білгеден кейін таққа отырған Мойыншор қағанның тұсында алып Тан империясы өзінің қауіпті қарсыласы, осыған дейін Қытайлардың төбесінен қарап келген түрік қағандарын жеңгені белгілі. Алайда ұйғыр қағанаты
жойылған шығыс түрік қағанатының орнына құрылған ел болғандықтан олар да далалық империяға айналып қытайларды барынша тыпырлатпауға тырысты. Құтлық Білге қағанның ұлы Мойыншор өте талантты билеуші болатын. Ол әкесі өлгеннен кейін таққа үлкен қиындықтардың нәтижесінде келді. Оның мұрагер болуына қарсыластары қатты кедергі жасайды. Өзіне қарсы шыққандарды жаныштап, әкесінің орнына таққа отырады. Мойыншор әскерді жетілдіруге, оның жауынгерлік өнерін шыңдауға қатты көңіл бөлді. Араб тарихшысы Кужам сол кездері ұйғырдың 10 жауынгері қарлұқтардың 100 әскерін талқандап тастайтынын таңдана жазып қалдырады. Мойыншор күш қуаты мықты билеуші болатын және әскерін жорыққа мұқият әзірледі. 720 жылдың көктемінде ол Енесейдің жоғарғы ағысындағы чикамдарды жеңді. Күзде Манчжурияның солтүстік батысындағы татарлар, келесі жылы қырғыздарды талқандады. Солтүстіктегі қырғыздар ұйғыр қағанатының билігіне қатты қарсылық көрсетіп, 758 жылға дейін қарсыласты. Алайда ақыры жеңіліп, ұйғыр қағанына алым салық төлеп, мойын сұнғанымен өз биліктерін сақтап қалады. Ал батыс бағытта ұйғыр қағаны печенектердің қарсылығына тап болып, одан әрі жылжи алмайды. Осы кезде қытайлардың өз арасында үлкен көтеріліс басталды. Сонымен бір кездері айналасын жайпап көшпенді халықтарды бірінен соң бірін жұтып қойған Тан империясы да сыр бере бастады. 755 жылы Қытай армиясының қолбасшыларының бірі Ан Лушан императордың өзіне қарсы шығады. Бұл Ан Лушан деген адам өзі соғды мәдениетінде тәрбиеленіп, түркі отбасынан шыққан. Түріктерден тұратын күшті әскер дайындап, елде көтеріліс бастайды. Көтерілістің қатты болғандығы сондай Тан империясының екі астанасы Лоян мен Чананды басып алады. Тан императорының қолынан түк келмей, дәрменсіз күйде ұйғыр қағанынан көмек сұрайды. Ұйғыр қағаны Мойыншор Қытайға өз ұлы Жабғуды жібереді. Тан императоры ұйғырлардан ашық көмек сұрап, өзін ұйғырлардың алдында төмендеткісі келмей, ұйғырлар өздері көмек берді деген түр көрсетеді. Сонымен не керек? Екі жақты келіссөз бастау үшін қытайлық Чен Сай деген князь ұйғырлардың ордасына келеді. Бұған қуанған қаған өзінің бір туысқан қарындасын Қытай императорына тұрмысқа береді де, ұйғыр қызы Қытайдың патшайымына айналады. Осы келісімнен соң ұйғыр қағаны өз әскерін Қытайға аттандырады. Қытайдағы көтерілісті талқандап тастаған ұйғыр әскері мол олжаға кенелеміз деп үміттенсе керек. Алайда ойлағандай пайдаға кенелмеген қаған өз әскеріне қаланы тонауға рұқсат етеді. Сол-ақ екен, қаһарлы ұйғыр жауынгерлері қаланың астан кестеңін шығара бастайды. Кеше ғана өздерін құтқаруға келген ұйғырлардың ашулы екенін көрген қала басшысы қалтырағаны сондай, ұйғыр әскерінің алдынан шығып, оларға 10 мың жібек тарту етіп, тонауды әзер тоқтатады. 757 жылы Тан императоры өзінің кіші қызын ұйғыр қағанына беріп, осының өтеуі ретінде қаған көтерілісшілер талқандау үшін 3 мыңға жуық ұйғыр әскерін жібереді. Алайда Тан империясында 761 жылы қайта көтеріліс басталып, еліндегі жағдайды ретке алмаған Қытай императоры тағы да ұйғырлардан көмек сұрайды. Ұйғыр қағаны жеке өзі мықты дайындықтан өткен 4000 сарбазын, сонымен қатар 10 мыңға жуық көмекші жасақты ертіп, империя аумағына кіреді. Ұйғырлар бұл жолы да құлап бара жатқан Тан әулетін құтқарып қалып, 762-770 жылдары елдегі тәртіпті қайта қалпына келтіреді. Ұйғырлар көмекке келгені үшін алтынмен төлеген Қытай императоры енді сол ұйғырларды өз еліне кері қайтару үшін одан да көп төлеуге мәжбүр болады. Негізінде түріктің әскерлері Қытайда осындай көтеріліс басталғанда оны тас-талқан етіп жеңіп, артынша өз даласына оралуға көп зауқы бола бермейтін. Ал ұйғырлар көтерілісті талқандап, өз қызметін аяқтағаннан кейін қайтадан өз елдеріне қайтып кетті. 762 жылы күллі ұйғыр қағанатында үлкен бетбұрыс кезең орын алады. Ұйғыр билеушісі Мойеке қаған соғды тілінде сөйлейтін манихи уағызшылармен кездесіп, енді қаған бүкіл елді осы дінді таратуға қолдау білдіреді. Осыдан кейін қаған Ордабалық қаласының негізін қалап, астанасына айналдырады. 8 ғасырларда әлемде діндердің кең қанат жаюы басталды. Ираннан келген манихилікті ұйғырлар қабылдады, Арабияда ислам, Тибетте буддизм кең тарай бастайды. Алайда бұл дін кейін даланың нағыз жауынгер халқы ұйғырларды әлсіретеді. Әзірге ұйғырлар дәл сол жылдары өзінің шарықтау шыңына жақындаған еді.
762-770 жылдары Қытайды ойрандап көтерілісті басып, Тан императорының өзін дәрменсіз күйге түсірген ұйғырлар енді алып Тан империясына өз протектораттығын орнатады, яғни өз бақылауын орнатады. Ұйғырлар өздерінің құдіретті көршісімен тең дәрежеде сөйлесе бастайды, тіпті оған менсінбей қарайды. Олар қалағанын алды. Қытай ханшайымдарын әйелдікке алды, қытайлардың ішкі істеріне араласты, тіпті жібекке мал айырбастау жүйесін енгізеді. Қалтыраған Қытай уәзірлері өздеріне қажет емес жылқыларды ұйғырлардан өзінің нақты бағасынан 2 есе қымбат бағаға сатып алуға мәжбүр болады. Расында Қытайлар үшін жылқы соншалықты қажет емес еді. Алайда ұйғыр қағанына қарсы сөйлей алмаған император өз уәзірлерінің аузын жауып тастап отырады. Бірде елдегі мұндай дағдарысқа өздері үшін мүлде тиімсіз шарттарды орындап жатқан туралы бір уәзір императордың алдына келіп, қарапайым халыққа жылқының керегі жоқ екенін, халық әбден қиналып кеткен туралы айтқанда, Қытайдың императоры оған былай дейді: халық үнемі жылқылардың жоқтығынан зардап шегеді деп жауап берген екен. Былайша айтқанда, ұйғыр қағандары Қытай билеушілерін осындай жыларман күйге түсірген еді. Бір кездері ұйғыр әскері осындай Қытай патшаларының өзін дірілдетіп айтқан істетті десе, қазір сіз сенесіз бе? Алайда бұл тарихи шындық болатын. Қытайлардың басына қылыш ойнатқан Мойеке қағанның өмір жолы қайғылы аяқталды. Оқиға былай болған еді. Тан империясында патша ауысып, келесі таққа отырған император өзінің елшілерін ұйғыр қағанына жіберіп, енді таққа өзі отырғанын баяндайды. Алайда Қытайлардың бұл елшісін Мойеке қаған салқын қабылдап, тіпті бір әңгімеде қағанның әскері Қытай жеріне тағы жорыққа шығатыны туралы айтылса керек. Алайда қаған ордасындағылардың ойы бір жерден шықпады. Дун Мохи есімді Тархан қағанның бұл жоспарына қарсы шығып, бұл соғыстың тиімсіздігін айтып, оны көндірмек болады. Алайда өз күшіне сенімді қаған жоспарынан бас тартпады. Ақыр аяғында Дун Мохи деген әлгі адам қағанды онымен қоса 2000-ға жуық ұйғыр ақсүйегін қырып салып, өзі таққа отырады. Дун Мохи таққа отыра салысымен Қытай императорына елшісін жіберіп, одан титул алады. Былайша айтқанда, Қытай императорының тағайындаған билеушісіне айналады. Міне осылайша Қытайларды аш-сала қанында, жұмса жұдырығында ұстаған Мойеке қағанның көзін құртқан бұл адам Қытайдың вассалына айналып шыға келеді. Яғни Қытайға тәуелділігін мойындайды. Осыған қарамастан ұйғыр әскерлері Қытай үшін жанын салып Тибетпен соғысты. Тибеттің әскерлері Қытайдың солтүстігіне басып кіретін еді. Оған ұйғырлар үнемі кедергі жасап, жеңіске жетіп отырады. Бір қарағанда сол кездегі ұйғырлар мен Қытайдың қарым-қатынасы 18 ғасырлардағы еділ қалмақтарының Ресеймен қарым-қатынасына ұқсайтындай. Еділ қалмақтарда алғашында қуатты хандық құрғанмен, кейінгі билеушілері Ресей саясаткерлерінің қолшоқпарына айналып, біресе Кавказды ойрандады, ноғайларды өз жерінен тентіретіп қуып шықты, сонау Франциядағы Наполеон әскерімен соғысты, тіпті кіші жүздің жерін қанға бөктіргенде осы еділ қалмақтар еді. Осының барлығы Ресейдің шекарасын қорғау үшін жасады. Ал мына біз айтып отырған ұйғырдың осы қағаны Қытайдың жерін солай қорғады. Тибет елі сол дәуірде мықты әскер ұстап, Қытайға қатты қауіп төндірген болатын. Ауық-ауық Қытай жеріне шабуылдаған сайын ұйғыр әскері Қытайларға көмекке келіп құтқарып қалып отырады. Ұйғырлар өздеріне қарсы шыққан түргештер мен қарлықтарды да талқандады. Ал салық төлегенімен өз тәуелсіздігін жоғалта қоймаған солтүстіктегі қырғыздар ауық-ауық бас көтеріп ұйғырларға қарсы шыға бастайды. 816 жыл Тибет әскері ақыры амалын тауып ұйғырлар астанасына шабуыл бастайды. Дәл осы кездері ұйғырлардың тылындағы қырғыздар көтеріліс жасап, қағанаттың жағдайын қатты қиындатып жібереді. Осыны пайдаланған қытайлар да ұйғырларды енді керек етпейтіндей оларға салқын қарап, одақтас болудан бас тартады. Алайда Тибет әскері Қытайдың төбесіне ауық-ауық қылыш ойнатқасын Қытай императоры 821 жылы ұйғырлармен бұзылған одақтастықты қайта қалпына келтіргендей болды. Алайда бір кездері Қытай патшаларын күндіз күлкі, түнде ұйқысынан айырған бұрынғы ұйғыр қағанаты енді жоқ еді. Алайда қағанат әлі де өз тәуелсіздігін сақтап тұрды. 840 жылы 9 ұйғыр уәзірінің бірі Енесей қырғыздарына қашып барып, оларға ұйғыр жерінің солтүстігіне шабуыл жасауды ұсынады. Осылайша 80 мыңға жуық қырғыз әскері ұйғыр қағанатының ордасы Ордабалыққа басып кіріп, қаланы тонап, кетерді жермен жексен етеді. Ұйғыр ақсүйектерін қағанды қудалап, қалаларын өртеп, елдің астан кестегін шығарады. Қырғыздардың шабуылына шыдамаған ұйғыр қағанаты ақыры 840 жылы тарих сахнасынан кеткен болатын. Бір ғалымдар ұйғыр қағанатының тез құлдырап кетуін климаттың өзгерумен,
Нақтырақ айтқанда, солтүстіктегі қақаған аяздың күшеюі сол аймақтағы халықтардың тұрмысын тіпті тұралап тастағанын айтады. Мұның дәлелі ретінде қырғыз әскерлері ұйғырлар жерін талқандап басып алғанмен, онда тұрақтап қалмай қайтадан өздерінің Енесей бойындағы жеріне кетіп қалған екен. Ал аман қалған ұйғырлардың бір бөлігі Гансу аймағына, Тұрфан жерлеріне қоныстанып, сол жерлерде өз мемлекетін құрады. Алайда олар енді Қытайға да, Қарлұқ пен Тибет еліне де қауіп төндірерліктей қуатты ел емес, шағын ғана аймақ болатын. Қалай дегенмен де бір кездері күллі Еуразия кеңістігіне әйгілі болып, күш қуаты тасыған ұйғыр қағанаты осылайша тарих сахнасынан кетті.